Маңғыстау Нөкіс Маңғыстау бағытында жаңа маршрут іске қосылады. Енді екі ел тұрғындары пойыз арқылы аптасына үш рет кесте бойынша қатынай алады. Бұл жоба екі ел арасындағы ынтымақтастықты дамытуға бағытталған форумның нәтижесінде іске асты. Осылайша туристер 22 сағатта діттеген жерлеріне жете алады. Сонымен қатар Маңғыстау вокзалын реконструкциялау жобасы жүзеге асырылып жатыр. Бүгінде жобалық сметалық құжаттама әзірленуде. Сараптама оң қорытынды шығарса, құрылыс жұмыстары басталмақ. Бұл сәрсенбі, жұма және жексенбі күндері ұйымдастырушысы Өзбекстан темір жолдары ұлттық компаниясы. Осыған дейін Бейнеу ауданынан Нүкіс қаласына темір жол рейсі қатынаған болатын. Енді Маңғыстау Нүкіс Маңғыстау темір жол рейсі іске қосылғаннан кейін бұл тоқтатылатын болады. Нүкіс қаласына тұрақты қоғамдық көлік маршрутын ашу басқарманың күн тәртібінде тұр. Қазіргі уақытта жаңа маршруттарды ашу және автобус парктерін жаңарту мақсатында 2024-2025 жылдарға басқарма тарапынан, әкімдік тарапынан 76 дана автобусқа тапсырыс берілді.